Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Шымкенттік алтын адам фабрикасының костюміне қызығушылық білдіріп, отандық өнімді пайдалануға шақырды. Республикалық мектепке жол акциясы аясында облысымызда 30 мыңға жуық оқушы мектеп жабдықтарымен жарылқанды. Қаламыздың Буратино қуыршақ студиясы халықаралық фестивальден олжалы оралды. Бүгінде батыстық Дольче Габбана, Версачи мен Арманидан кем емес отандық киімге сұраныс артып отыр. Облыс басшысы Нұрмұхамет Әбдібековте Шымкенттік алтын адам фабрикасының костюмін киюге құлшыныс білдірді. Елбасының өзі жарнамалаған соң, Қазақстанның шенеуніктері де бірінен соң бірі отандық өнімге қызығушылық таныта бастады. Классикалық үлгідегі киімді тігуді Шымкенттік алтын адам фабрикасы қолға алған. Күніне 400 дана костюм дайындайтын фабрика сапасына кепілдік беріп отыр. Түстері көбіне қара, көк, сұр болып келеді. Бағасында қалта көтереді. 25 000 мен 50 000 теңге аралығында. Әйелдерге де арналған үлгінің түр-түрі бар. Дизайнер Айжан Нұрланова аса лауазымды шендіге өз өнімі ұнағанына дән риза. Ол еліміздің түпкір-түпкіріндегі сауда орындарына сатылымға шығаруды көздеп отыр. Бұдан бұрын оңтүстік Қазақстан облысының әкіміне шақтап тіккен болатынбыз. Енді Қарағандыға келген соң кеншілер өңірінің басшысына бірінші болып әкелдік. Оған қатты ұнады. Күтпегені көрініп тұрды. Өлшемін жобалап тіктік. Дәл келді. Жағасы кең болып келген жаңа үлгі. Жаңарқа ауданына қарасты Қызылжар ауылында 30 бүлдіршінге шақталған балабақша салынып жатыр. Ауылға жеткізер жалғыз көпірде жөнделіп қолданысқа берілуде. Ал аудандағы Атасу елді мекенінде коммуналдық тұрғын үйлер бой түзеуде. Барлық құрылыстың сапасын атқару жұмыстармен облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысып қайтты. Көктемгі тасқыннан шайылып кеткен бес көпірдің бірі Сарысу өзенінің бойында Қызылжар ауылына жеткізетін жалғыз жол бұл. Астан кестен шыққан асфальттың кесірі талай халыққа тиіп еді. Енді құрылыс басталып, кеңейтіліп те жатыр. Облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың Жаңарқа ауданына барған іс сапары дәл осы көпірден басталды. Қызылжар ауылында бұрын соңды балабақша атымен болмаған ауыл халқы перзенттері ер жеткенше екі қолға бір күрек ұстай алмай жүргенін айтып, талай сынаған еді. Енді 30 бүлдіршінге шақталған мектепке дейінгі мекеме бой түзеп жатыр. Аудан басшылығының көмегінің арқасында осы құрылыс жүргізілді, сентябрьде қыркүйекте басталды. Енді аяқтайтын жоспарымыз бар. Аймақ әкімінің орынбасары Қызылжардан соң Түгістік ауылдық округіне бас сұқты. Онда спорт кешені ашылу жоспарланып тұр. Нәсіп етсе, бір аптадан соң волейбол, баскетбол, жаттықтыру залы бар кешен іске кіріспек. Теперь судың құдығы колодец рядом находится от котельной, тоже недалеко. Мен айтып отырмын, когда траншею сюда приведем, то у тебя решет электростанция, водоснабжение, теплоснабжение. Ал Атасу ауылында жаңа ықшамаудан пайда болмақ, жобаның эскизі де дайын, тек қаражат бөлінсе болғаны. Асылбек Дүйсебаев аудан бюджетінен 9 айда жұмсалған қаражатты пысықтап, әр құрылыстың шегесін мықтап шегелеп, сапасына мән беруін тапсырды. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда 30 мыңға жуық оқушы мектепке жол акциясының аясында киім кешек пен мектеп жабдықтарына ие болды. Дәптер мен қаламсапқа толы қоржындарға 281 миллион теңгедей қаржы жұмсалған. Оның тек 5% жергілікті бюджеттен бөлінген. Ал қалған 270 миллион теңгеге бағаланған қажетті құралдар қайырымды жандардың демеушілігімен сатылып алыныпты. Мектепке жол республикалық акциясы халықтың жомарттығын сынаушы шара. Биыл балаларға мейірім сыйла деген тақырыпта қайырымды жандардан 30 мыңға жуық бүлдіршінге жол тартты. Әлеуметтік жағдайы төмен асыраушы жалғыз отбасы балаларына, тасқыннан мүліксіз қалған отбасыларына үлестірілді. Көп ата-аналар осындай қиын уақытта, осындай су тасқыннан етіп жатқан Қарқаралы жақтан, жан жақтан қиыншылық көріп жатқан халыққа осылай ниетін етіп жатқан акиматқа көпшілік ризалығымды білдірем. И Түркиядан кейін осы азаматтарға өте шын жүректен рахметімді, алғысымды айтам. Сөмке, мектеп құрал жабдықтары тіпті кейбірі киім кешекке дейін қол жеткізген балалардың бірі Анош Матюшкина. Барға қанағат, жоққа сабырлықпен қарап үйренген бүлдіршін қалтасы қалың азаматтардың қайырылып көмектескеніне алғыс білдірді. Маған әдемі сөмке ұстауыма мүмкіндік беріп, ел қатарлы киім кигізген аға апаларға алғыс айтамын. Кедей, ақша жоқ, бала көп. Сондай жандарға көмек көп болса екен.
Биыл былтырғымен салыстырғанда көмекке зәру баласаны көбейіп отыр. 30 мың оқушыға 280 миллион теңгеде қаржы жұмсалған. Оның тек 10 миллион теңгесі ғана бюджеттен бөлінген. Ал қалғаны кәсіпкерлердің демеушілігімен сатып алыныпты. Біз бірнеше рет қатысып, балаларға көмек жасап жатырмыз. Қысқы киім, спорт киімдер әкеліп. Енді үлкен міндет біздікі көмектесу балаға. Олар міндеті жақсы оқу ғой. Біздің міндеті балаларға көмек жасау. Сонымен бірге биыл түрік елінің әріптестік пен үлестіру агенттігі қол ұшын созуға белсене араласты. Қаламсап пен дәптерге толы сөмкелер акция аясында Қарағандының Шалғайда орналасқан ауылдарына жеткізілді. Күлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом и все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Екінші дүниежүзілік соғыстың батыры Әбдіфазыл Маясаровқа тиесілі орден құжат күйінде қалып қойған. Жоғалған төсбелгі құзырлы органдардың кірісуімен марқұмның ұрпақтарына тапсырылды. Бұдан бөлек облысымыздағы Ауған соғысының ардагерлері де марапатқа ие болды. Салтанатты жиын қорған саласының өкілдері мен Ресей мемлекеті елшісінің қатысуымен өтті. Әбдіфазыл Маясаров 1944 жылы Польшада елді мекен құрауды ерлікпен қаза тапқан. Сол кезде Маясаровқа отан соғысының екінші дәрежелі ордені берілсін деген жарлық шыққанмен құжат күйінде қалып қойған. Қазақстанның ардагерлер кеңесі Ресей елінен құзырлы органдар арқылы мұрағаттағы материалдарды қайта қарастырды. Нәтижесінде Әбдіфазыл Маясаровтың ордені қызы Бану Маясаровға табысталды. Бүгінгі күні обысының Польшаның Сандомирский воеводство Самбатец деген поселкеде обысының жаңағы несі бар, могилысы бар. Ну, бірақ тағы ойлаймын, обысы әдейлеп қойылмаған, өйткені ақырғы моментте обысы минаға тап болған. Бірақ тағы сонда қадірліксі болғаннан кейін атын жеке жазып бейті бар. Жеңістің 70 жылдығы қарсаңында Ауған соғысында 162 жауынгердің жасаған ерлік істері де анықталып, оларға да тиісті құрмет көрсетілді. Президенттің мәдениет орталығында 76 соғыс және 88 Ауған соғысының ардагерлеріне тиісті төсбелгілер тапсырылды. Ал облыста шара аясында екі соғыс ардагерінің ұрпағына орден берілсе, Ауған соғысының ардагері Андрей Ващенко ерлігі үшін медальмен марапатталды. Халықаралық жоғалып кеткен азаматтарды іздеу бойынша біздер соғыста қаза болғандарға байланысты да жұмыс жүргізіп жатырмыз. Ауған соғысында 22 азаматымыз із-түзсіз кеткен. Біз ең соңғы сарбазды тапқанша ісімізді жалғастыра береміз. Аталмыш шараны өткізуге Нұр Отан партиясы мен облыстық филиал өкілдері мұрындық болды. Марапатты Ресей елшісінің өзі келіп тапсырды. Бүгінде соғыс ардагерлері жайында мәліметтер әлі де іздестірілуде. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік университетінің философия және психология факультетіне 20 жыл. Осыған орай білім ордасы қабырғасында халықаралық ғылыми тәжірибелі конференция өтті. Ілкімді шара қазіргі заман контекстінде орталық Қазақстандағы әлеуметтік гуманитарлық дискурстың дәстүрлері мен келешегіне арналды.
Халықаралық деңгейде ұйымдастырылған бұндай шара университет қабырғасында бірінші рет өткізіліп отырылған жоқ. Алыс жақын шетелдердің ғалымдары бас қосқан алқалы отырыс жұмысы 4 секция бойынша атқарылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша маңызды жиын әріптестік жаңа жобалардың жүзеге асуына, тың ойлардың дүниеге келуіне, тәжірибе алмасуда ерекше бағалы болмақ. Бұл конференцияның халықаралық атауға ие болуында да үлкен мән бар. Себебі ауқымды деңгейде ұйымдастырылған жиынға шетелдік университеттердің ғалымдары, доцент, кандидаттар қатысуда. Олардың арасында Санкт-Петербург, Омбы, Болгария және Қытайдың ғалымдары да бар. Бұл конференция болашақта біздің бірлесіп жұмыс жасауымызға көп септігін тигізбек. Түрлі өзекті тақырыптарда қозғаған конференция жұмысы бір ғана бағытпен шектеліп қалған жоқ. Жалпы білім беретін орта мектептерде оқытудың жаңа технологияларын қолданумен қатар ұлттық тәрбие өркениетті қоғам құру құралы екеніне де тоқталды. Сондай-ақ заманауи Қазақстанның әлеуметтік саяси үлгісі де сөз болды. Бұл тақырып аясында әлеуметтік дифференциация мәселесінің тұжырымдамалық аспектісі қозғалып, қазіргі Қазақстандағы өзін-өзі басқару институтының қалыптасу тарихы да ғалымдардың назарынан тыс қалмады. Біздің бұл конференцияға қатысудағы басты мақсатымыз білім беру ісіндегі жаңашылдықтарға бойлау, Болондық келісімге байланысты жаңаша бағыттарды ұстану, білім және ғылым министрлігі талап етіп отырған білім беру ісіндегі талаптарды орындау, жаңа технологияларды қолдану. Сондай-ақ конференция жұмысы барысында заманауи психологияның эпистемологиялық аспектілерінің мәселелері мен тенденциялары да тыңдалды. Бұл тақырып аясында бала бойында психологиялық педагогикалық негізде жеке тұлғаны қалыптастыру, білімге ынталандырудың психологиялық дайындық негіздері сөз болды. Тіпті әлеуметтік қызметкердің педагогикалық мәдениеті мен мигрант отбасыларымен әлеуметтік жұмыс жүргізуді ұйымдастырудың негізгі бағыттарына да назар аударылды. Айта кету керек, бірнеше сала мәселесін қамтыған шара Қарағанды мемлекеттік университетінің философия және психология факультетінің 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отыр. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық банк проф сапасымен 500 теңгелік жаңа монета шығарды. Қазанның 16-сынан бастап айналымға түскен валюта алтын және күміс металдардан жасалған. Монеталар шығыс күнтізбесімен және Қазақстанның флорасы мен фаунасы сериясымен шығарылуда. Естелікті тиындарды Ұлттық банктен сатып алуға болады. Онда аспан денелері аңыз үлгісінде суреттеліп, Қазақстан Республикасы деген жазу жазылған. Екінші бетінде шығыс күнтізбесіндегі 2006 жылдың белгісі мешін бейнеленген. Ал Қазақстанның сирек кездесетін өсімдіктері мен жәндіктерін насихаттау мақсатында шығарылған шыбыншы торғай монетасының пішіні сопақ. Валюталардың нарықтық құны 10 мыңнан бастап 84 мың теңгеге дейін бағаланып отыр. Кез келген монета Ұлттық банкте дизайндық тұжырымға сәйкес тек президент бекіткен соң шығады. Ең бірінші эскизі жасалады. Мұндай валюталарды жасауға жылдан астам уақыт кетуі мүмкін. Қаламызда үш тілді жетік меңгерген жастар бас қосты. Еліміздің әр түпкірінен жиналған тіл білгірлері тіл тұнығойдың кәусары атты республикалық олимпиадаға қатысып жатыр. Білім сайысы жастардың қазақ, орыс және ағылшын тілдерін толыққанды меңгеруіне бағытталған. Олимпиадаға еліміздің 14 облысынан және Астана Алматы қалаларынан барлығы 16 жас қатысты. Қарағандылық Самал Тұрсынбеков аталмыш байқаудың облыстық кезеңінен өтіп, республикалық деңгейде өз білімін сынауға мүмкіндік алыпты. Қарағанды мемлекеттік университетінде екі шетел тілі мамандығында тәлім алатын ол алғашқы екі кезеңнен сүрінбей өтіп, жарыста жеңімпаз атануға мүмкіндіктің зор екендігін айтады. Бұл олимпиададан бір кезеңнен өттім, яғни облыстық кезеңінен. Жеңіп шықтым және де осы республикалық байқауға жолдама алдым. Қазіргіден мен сияқты осында кезеңдерден өткен барлық республикамыздың түкпір-түкпіріне жиналған қатысушылармен бірге атсалысып үлкен бір іс-шара жасап отырмыз. Білім сайысында үш тіл – қазақ, орыс және ағылшын тілдері бойынша бірнеше тапсырмалар берілген. Қатысушылардың 8-і алғашқы сындардан сүрінбей өтіп, ақтық сайысқа жолдама алды. Сергей Воронцов солтүстік Қазақстан облысынан келіпті. Аймақтағы ауылдардың бірінде қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін ұстаз жарыстың соңғы кезеңіне өте алмаған. Алайда бұған өкінбейтінін айтқан ол, үш тілді меңгеру кез келген жасөспірімге қажет дейді. Біздің саясаты, осы тілдік саясаты өте дұрыс шешім деп ойлаймын, себебі бүгінгі таңда осы қазақстандықтар қазақ тілі ғана емес, орыс тілі ғана емес, негізі үш тілді бөлу керек. Немесе қазір жақындану үрдісі болып отыр ғой, сондықтан осы жақындануға жақын болу деген сол үш тілді білуіміз керек. Тіл білгірлерінің басын қосқан жиын дәстүрлі түрде республикадағы түрлі қалаларда өткізіліп келеді. Биылғы жылы Қарағанды қаласында өткізу жоспарланыпты. Ұйымдастырушылар бұл байқау жастардың көп тілді меңгеру үрдісін қалыптастыруға бағытталған дейді. Байқауда бірнеше тілде сауатты сөйлеу және мәтіндерді аударған кездегі сапалық деңгейлері бойынша білімдер ескерілді. Бүгін қатысушылар орыс тілді ілеспе аударма жасау бойынша өз білімдерін ортаға салды.
Казахстанский фильм попал в лауреат Грейска Оскара. Казахстандық киносы Оскардың үш тілді меңгерген қазіргі біздің жастарымыз өзінің орнын өндірісте болсын, оқу орындарында болсын, өзінің алдағы мақсаттарына жете алады. Солай деп айтуға болады. Үш тілді меңгеру бұл үлкен мәдениеттіліктің жетістігі және үлкен білімділіктің тұғыры деп айта аламын. Шара соңында қазылар алқасының шешіміне сәйкес жоғары ұпай жинаған қатысушыларға диплом мен ақшалай сыйлықтар табысталады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда іскер әйелдер қауымдастығы бас қосты. Бұл жолғы семинар жұмысы нәзік жандылардың кешендік шараларды өткізудегі саяси қозғалысына арналды. Сондай-ақ әйел кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдауларды таныстырылды. Кәсібін енді қолға алып, ісін бастауға ниеттенген іскер жандар экономиканы өркендететін саланы жандандырудың қыр-сырын меңгерді. Соңғы жылдары Қарағанды облысында нәзік жандылардың бизнестегі белсенділігі артып келеді. Бұл туралы Нұр Отан партиясы мен Даму қоры ұйымдастырған семинар кеңесте айтылды. Облыстың барлық аудан қалаларынан келген 30-ға жуық әйел кәсіби мамандардан кеңес алды. Қазір өз ісін ашқысы келетін ынталы азаматшылар өте көп. Тек жол сілтейтін жандар табылса дейді олар. Семинарға кәсіпкер әйелдерге бизнес жоспарды қалай жасау қажеттігі, мемлекеттік қолдауларға қалай қол жеткізуге болатын жайында толыққанды ақпарат берілді. Ауылдық елді мекендерде шағын қалаларда өз бизнесін енді ғана бастаған бизнесті қолдау мен дамытудың бірыңғай бағдарламасы шеңберінде 14%-бен несие ала алады. Кәсіпкерлер сол үстеменің 4%-ын ғана төлейді. Ал сыйақы мөлшерлемесінің 10%-ын мемлекет өз мойнына алады. Бұдан бөлек даму қоры екінші деңгейлі банктерді ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге берілетін несиенің 85%-ына дейін кепілдікпен қамтамасыз ете алады. Қазақстандағы іскер әйелдер қауымдастығы президенті Раушан Сәрсенбаеваның айтуынша, елімізде мемлекет берген мол мүмкіндікті игілігіне пайдалану үшін субсидия алған. Бизнеске оқыту бағдарламасына қатысушы кәсіпкерлердің қатарында әйелдердің үлесі басым екен. Сондай-ақ елімізде кәсіпкерлігінің көкжиегін кеңейтуге мүмкіндік алған шағын және орта бизнес өкілдерінің 40%-ын әйелдер құрайды. Тағы бір қуанышты жаңалық, биыл іскер әйелдер қауымдастығына 20 жыл толып отыр. Әйелдер қауымдастыққа келген кезде олар өздерінің қызығушылық танытқан бағыттары бойынша жұмыс істейді. Мәселен, біреулерге саясаткерлік бағыт ұнаса, ол дөңгелек үстелдерге қатысады. Ал егер де ол кәсіпкер болса, онда даму қорымен бірге оларға арналған семинарлар, тренингтер ұйымдастырылады. Мемлекеттік қолдау бойынша жасалынған бағдарламалар түсіндіріледі. Семинарда Қазақстанда гендерлік теңдік стратегиясын жүзеге асыру, аталған құжаттағы мақсат, міндеттерді шешу жолдары, сонымен қатар бизнесті мемлекеттік қолдау тетіктері секілді өзекті мәселелер талқыланды. Аймақтағы облыстық саясаткер әйелдер клубының төрайымы Қадиша Оспанова қазіргі қоғамдағы әйелдер қауымын саяси алға жылжыту мәселелеріне, облыстағы әйелдер қозғалысының даму болашағына партия жобалары аясында әйелдер қауымының өзін өзі жүзеге асыру, бизнесті дамыту мүмкіншіліктеріне тоқталды. Гүлзат Рымбайқызы, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалық. Бүлдіршіндердің сүйіктісіне айналған Буратино қуыршақ студиясы Чувашия елінен жүлделі оралды. Чебоксары қаласында өткен мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған 3-ші халықаралық фестивальде өнер көрсеткен жерлестеріміз шығармашылық шынайылық номинациясын иеленді. Готово, посмотрим. Осы минуту. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театры жанында құрылған топ өзінің кішкентай көрермендеріне өзгеше сый жасады. Айда Репка атты қуыршақ ертегісін алғаш рет бүлдіршіндердің назарына ұсынып отырған әртістер қойылымды өзгеше сахналады. Биылдан бастап студия ерекше түстерге қанық арнайы зал жасаған. Бір жастан үш жасқа дейінгі бүлдіршінге арналған мұндай жоба елімізде тұңғыш рет іске асырылып отыр. Осы қойылымның ерекшелігі үшін Чуваш елінде жоғары жетістікке жеткен көрінеді. Бұл қойылымға біз жаңа өзгерістер енгіздік, сценарийді де өзгерттік. Бұған дейін оны кез келген жастағы көрермен тамашалайтын. Енді 3 жасқа дейінгі бүлдіршіндер үшін бояуларға қанық арнайы зал жасалды. Чебоксарда өткен байқау барысында 8 театр өкілдері шеберліктерін танытқан, шығармашылық әріптестермен қарым-қатынас орнатқан Буратино студиясы мүмкіндігі шектеулі балаларға қойылатын көріністерді сахналау өте мұқият жұмысты қажет етеді дейді. Түрлі жағдайлар орын алады. Қойылымда белгілі шектеу жоқ. Яғни бөлмедегі көрермен мен сомдаушының арасы тым жақын. Кейде балалар сахнаға жетіп келеді. Сол кезде сомдаушы әртіс те тәрбиелеуші де болады. Ол өте қиын жұмыс. Қойылым жетекшісінің сөзінше балалармен жұмыс істеу тыңғылықты дайындықты қажет етеді. Себебі олар ерекше залда кез келген затты ұстай береді. Премьераны тамашалаған балақайлар ертегі әлеміне жақындай түсті. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Спорт жаңалығына ойыссақ, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Амантай Әнуарбекұлын еске алуға арналған дзюдодан магнитка оттары халықаралық турнир бастау алды. Теміртау қаласында өтіп жатқан дәстүрлі додаға көршілес 5 мемлекеттен 200-ден астам спортшы қатысты. 5 салмақ бойынша бақ сынасатын балуандардың қатарында теміртаулықтар да бар. Теміртауда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Амантай Айдархановты еске алуға арналған тартысты дода 15 жылдан бері дәстүрлі түрде өтуде. Оған ТМД-ның 5 елінен 28 команда 240 жас спортшылар бағын сынамақ. Жарыс жас өспірімдер арасында өтіп жатыр. Спортшылардың жасы 15-16 жас аралығында. Жылдан жылға қатысушылар саны артып келеді. ТМД елдерінен қатысушылар көп. Биыл Украина мен Грузия мемлекеттері өз балуандарын қаражатқа байланысты жібере алмады. Байрақты бәсекеге тағы 12 команда ауа райына байланысты Астанадан жете алмай жатқан көрінеді. Балуандардың белдесулерін халықаралық дәрежедегі 6 төреші бағалайды. Ал шетелден келген қонақтардың тамағы мен жатар орнын Қазақша күрес және самбо федерациясы өз мойнына алып отыр. Қонаққа келген әрбір спортшы біздің назарымызда. Кейбір командаларға тіпті жол ақысын да төледік. Қазақстан Республикасы күрес федерациясына үлкен алғыс білдіреміз. Өйткені бұл жас жеткіншектерге үлкен мүмкіндік. Сондай-ақ екі күнге жалғасатын магнитка оттары турниріне самбо спортының шеберлері де өзара жеңіске таласатын болады. Оған Тәжікстан, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстаннан келген 100-ге тарта балуан қатысады. Ал турнир жеңімпаздарына кубок табысталып, Азия чемпионатына жолдама беріледі екен. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында, құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары, сіздерді ертең 24 қазанда болатын Ауыл береке 2015 ауыл шаруашылық жәрменкесіне шақырамыз. Жәрменке шаһарымыздағы Олимпийский көшесінің бойында өтеді. Сату орындарында ауыл шаруашылық өнімдері нарықтағы бағасынан 10-15% төмен болады. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.